Соны тосу үстінде Вадимге қызығып ем. Бұның жайын енді бақсам, тіпті желісі бір жай екен. Намыскер, ызалы кедей, асқақ байға қарсы кекшіл семсер суырат қынаптан деп өлеңдетіп тоқтағандай болды. Мағаштар дәл бүгінгі кеште осыдан арғы сөздердің айтылуын қатер көрген сияқты. Тәкежан естісе, осы айтылғанның бәрі оның надан тоң мойындығын оятпай қоймайды. Ол абай басына жауықпай да қалмайды. Әкесін ішкі қызық әділ ойларынан тоқтата алмаған Мағаш Кәкітай мен Қабақ танысты. Ендігі абай ойын олар басқаға бұруды талап етті. Сөйтіп әкесі өзінің бір тоқталған кезінде оның ойларына жауап бермей, Мағаш басқа өтініш айтты. Аға, Тәкежан ағам мен Базекеңнің тайталасында бастаушы да біз емес, септеуші де біз емес боп, қала тұрсақ қайтеді. Осы жөнде бүгін Ақыл ағамның шаппай қалған дұрыс екен деп отырмын. Қалыстық сақтағанында тапқаны сияқты. Сөйтіп, ол жайды қойсақ та, бағанағы кітап әңгімесін тыңдасақ жақсы болмас па еді деді. Абай күндізгі уақиға туралы әзірге өз ойын айтып болғандықтан, Мағаштың сақтығын теріс көрген жоқ. Дегеніне көнді де, осының алдында әңгіме етіп отырған, жаңа оқыған Анна Каренина романын тағы да ілгері қарай айтып, жақсы мәжіліске ауысқан. Ырғызбай Құнанбайды бөріктіріп, бұрқ-сарқ еткізіп, тулатып жатқан тартысқа Ақшоқыдағы ауыл қатысқан жоқ. Күнту бұлардың зілінен қорқып, қалаға шауыпты деген хабар бір келді. Сол орайда Тәкежанның тапсыруымен Базаралыны жаулауға қалаға аттанған Шұбар да Абай ауылына кеп қонған еді. Ол бұл ауылды бар әңгімеге түгел қандырды. Тәкежанның мал дауымен қатар ырғызбайлар Күнтуды болыстықтан түсіретін болғанын айтты. Және Күнту өзінің орнына болыстыққа Оспанды атауға да көніпті. Оны да айтты. Содан соңғы бір келісім сөз Күнтудың бір тілегіне бұл жақта қарсылық етпей орындауға көніпті. Болыс боп тұрған күнде Күнту күндердің күн үшін деп бүкіл Шыңғыстың барлық старшынынан өзіне қараған бөкеншінің елуін ертіп, Мұқыр болысына шығуға піргауар алған екен. Жеріңғай жақын Мұқырдың болысынан да бұларды өз болысына алуға ризалық хат мөр алып қойыпты. Енді Күнту Базаралы бәлесінен қашқанда бір жолата бұл елдің болыстығынан өзінің қағазын да аулақтап қашатын болыпты. Сөйтіп Базаралыға көмек етер деген болыс көрден көрге тығылғандай Шұбардың айтуынша, ол Базаралыны енді каторгадан қашып келген, патшаның заңынан қашқан қашқын есебінде де көрсетіп беретін сияқты. Құнанбай баласы тілесе Базаралының қол-аяғы енді біраз күнде кісенделетін болыпты. Осы жайды жеткізумен қатар Шұбар жігітектің жалғыз қалғанын білдірді. Күнту қолымен Құнанбай балалары не қастық істеймін десе де орындалатын болыпты. Жалғыз-ақ осы орайда енді Майбасар Тәкежандар екінші бір есепке ауысып отыр екен. Онысы Базаралыны қашқын деп көрсетіп, ұстатып жіберсе, Тәкежанға 800 жылқы қайтпай қалуға болады. Базаралы қайта айдалады да, мына бір қос жылқыны қайтарушы айыпкер болмайды. Елдің дауына да жылқыңды алса алған дұспаның байлаулы кетті, сонымен басын жойды. Сенің малың кетсе ол азаматтың құны. Менің арыстай ұлым кетті деп қазақ жолымен мықты дау айтысуға болады. Екінші жақтан ұлықты айдап жіберген кісіден ақы пұл әпермейді. Осы есеп Тәкежандарды тағы бір тәсілге салып отыр. Олар Базаралыны әзір мүлде ұстатпақшы емес. Қазақ жолымен айыпкер етіп, қанды мойын құныкер етіп отырып, әуелі малын түгендетіп алмақ. Бірақ жігітек жөншілікпен тізе бүкпейді. Сондықтан Базаралыны бір жағынан ұлыққа бұзық етіп көрсеткенде, оның қашқындығын жасырып көрсетеді. Қаумен баласы демей, Кеңгірбай баласы деп, қағаз жүзінде ұлықтарды жаңылдырып арыздау керек. Тың қылмыс жасаған, тың сотқар етіп көрсетпек дейді. Осылай етеме, жоқ айдатып байлатып жіберіп, қалған жігітектен малды бөлек төлетіп алама. Сол екі арасы анық емес. Сондай сөзбен Тәкежан, Майбасар, Оспандар Семейге кетіпті. Олар Абайға әдейі соқпай, ақыл салмай кеткен. Тәкежан, Әзімбай екеуі де Абайға қатты өкпелі дейді. Күн әнеугүні күзекті ғана сол Базаралының жоғын жоқтап кеп, аузына келгенін айтып кеткен. Осы жауымды қолтығыңа дым бүркіп құтыртып отырғанның өз Абай. Енді барып, оның адамшылық, ар-мар деген азғырындысына түсір жайым жоқ. Мен дегенің Абайдан аулақ бол депті.
Оспанды да ертең болыс етемін деп Тәкежан артынан ертіп кеткен тәрізді. Шұбар болса бұл ағайын ішінде Абайдың ақылымен жүретін кісі боп сөйлейді. Аналарды жаңағы соңғы ақылмен бір сорапқа салып жіберушінің бірі өзі еді. Бірақ Абайға ішті тысты мінез арқылы бүгін жақсы атты кісі болып келіп сырласады. Өзге туыстың бәрін түгел жаманатты көрсетіп отырғанда өзі. Абай бұл әңгімеде тек Шұбарды ғана сөйлетіп, өз оның екі жақты екенін үнемі аңғарып отырды. Және бұның көзінше Базаралының барлық ісіне соңғы күндерде сүйсініп тамашалай қарап жүргенін айтқан жоқ. Ондай бірдеңені айтса, Шұбар анау жауығып кеткен ағайынға сыздықтатып жеткізудің ебін табады. Сонымен олар бүгінгідей тулап томырылып жүрген күйінде тағы да жауыға түседі. Ол қазір мүлде керексіз. Әсіресе Базаралы мен Жігітекке қарсы беттеген жаулықтың тұсында мүлде керексіз. Абай Базаралыны енді тағы қорлатып, айдатуға көнбек емес. Өз ағайын ішінде айтқанын аларлық бірде-бір жан болса, оларға енді Базаралыны ұлыққа шағып қайта айдатуды ойға да ауызға да алма демекші. Тек осы жөнінде Шұбарды қатты шүйледі. Базаралыны қашқын еді дегізбеңдер. Тәкежанның есебіне де тура емес деп отырсың. Оның үстіне Базаралыдай арысын тағы өлімге байлап беріп, соның ар жағында және Жігітектен мал аламын десе, естерінде болсын, бұл жолы Жігітек жағынан табыламын. Жігітектен Қотыртайдың да құйрығын сипатпаймын. Осын әсіресе жадында тұтсын деген. Осымен Шұбар жүргел жатқанда ойда жоқтан бұл ауылға Тәкежан кеп түсті. Қасында атқосшысынан басқа Майбасар бар. Абайдың үлкен үйіне кірісімен Шұбарды көрген жерде Тәкежан жиырылып қырыс қарап қалды. Әлі қалаға асық жөнелткен пысық жігітіміз сенбісің? Семейге жеткен шығар десем, мұнда жүрмедің малтығып. Айналшық жегендей айналсоқтап деп кекетіп отырып, ызамен күлді. Шұбар Абай мен Тәкежанның арасында сәл қайсақтап қысылып қалды да, қиялап, жалтара сөйледі. Қостағы жылқыға кісі жіберіп, ат ауыстырам деп осында оралып ем, жүргелі отырмын. Абай жақтырмай ернін шүйірді. Шұбардың бұл ауылға Абайдың өзіне әдейі бұрылып келдім. Ақылдаспақ болдым деген жаңа ғана айтқан сөздерін еске алды. Енді Тәкежан алдында қолма-қол тайқып салғанын екі жүзді ұсақ тақыстық айла кестік көрді. Түңілгендей бас шайқап, бұ да мысқылмен күліп қойды. Тәкежан асығыс екен, Шұбар айтқандай қалаға тура тартып кетпекші де болған. Көп жолдастарын Оспанды солай жөнелтіп жіберіпті. Өзі болса Абайға салмақ салып, іс тапсырмақ болып, немесе бетпе-бет ашық сөйлесіп ағайынның анық бетін көріп кетпек боп келіпті. Абайға өздігімен сөз айтпайтын болған Майбасар осы ақылды Тәкежанға миландырып, әдейі ере келген екен. Тәкежан асуға қарамаймын, тығыз ғана сөзім сенің өзіңде деп еді. Абай оңашаланған жоқ. Айт сөзің болса деді де, осы үйдегі жұрт естісін, куә болсын дегенді ойлады. Өз қасындағы Дәрмен мен Мағашты да шығарған жоқ. Майбасар мен Шұбар да отырып қалысты. Енді Тәкежан да ішінен қыжалданып, бір қиясқа мінді. Абайға кейін айтармын деген тілегін сын есебінде алға сала сөйледі. Мен сенің көмегіңді сұрай келдім. Қалаға жүр. Қалада не қыл дейсің? Көмекшің жоқшың аз болып отыр ма? Олар бір төбе. Сен бір төбесің. Несін айтқызасың? Ұлық алдында керіс болса, сен керексің. Мен қай ұлықпен дос едім? Олар мені көрсе өшіге түсетін білмеуші ме? Өшкісе де сенімен есептеседі. Салмағың өтеді. Менің салмағымды отқа салып сынамақпысың? Мен отқа күймей отырмын ба? Жан күйер ме екесің? Бас сауғалайын деп бедің? Әрбір күйген кісі неден күйдім дегенді ойлар болар. Сонда нақақтан күйдім дей алса, сөзі де салмағы да басқаша. Сен осы неліктен күйдім дегенді ойлағаның бар ма, Тәкежан? Бұл тұсқа жеткенде Тәкежанды ыза керней бастады. Мен ойламағанда түкпірлеп ойлап қоятын сен барсың ғой. Сен айтшы, неліктен күйіппін? Елді жылатқаннан күйдің ендеше. Көптің көз жасынан ұшырап отырсың осыған дегенде, Абай аласа дөңгелек үстелге нығыз шынтақтап сүйене түсті де, Тәкежаннан көз алмай қадалды. Сен осы сайда саны, құмда ізі жоқ қайдағы бір құнсыздарды, ел, жұрт, көп дегенді қашан қоясың? Еш қашанда қоймаймын. Өйткені қалың елім, қазағым, халқым дегенім сол жоқ жітік.
Сол көпшілік. Сендей тәкежандар біреу болса, олар бір байға 15-20-дан келеді. Жылаған сол, сорлаған сол халық. Анық жәрдем күткен сол. Онымен болмай, кіммен болайын? Абайдың мына сөзі дәрмендерге де өте айқын, ашықтың өріс сияқты сезілді. Тәкежан болса таңданғаннан, ашудан сөз де таба алмай қалған еді. Шұбар Абайдың сөздерінен торығып наразы боп отыр. Тәкежан булығып күйіп сөйледі. Онда атаның ұлы емеспін, Құнанбай баласы емеспін. Ел жақсымен қаспын, елдің жаман жаутығымен табыстым десеңші. Тілегенің сол болса, айтқаным да сол екен рас. Аздым де, ата жолынан аздырам деші. Оразбай жиреншенің саған жапқан жаласын, ата жолынан елді аздырды деген айыбын сақтадым десейші. Ата жолы көпке зорлық қастық болған соң, мен ата баласы болмай, халық досы боламын дегенмін. Азды десең, азғаным сол Құнанбайлықтан, өзің ғана емес, тамам жұртты да аздырарсың. Сол екен ғой. Балаң Ақылбайдың менің жылқымды жау шапқанда, қосымда қуырдақ жеп, қыбыр етпей жауша шоқ-шоқ деп қалғаны, өзің де сөйдеп отырсың ғой. Иә, сөйтіп өзіңнің зорлығыңа орай жылқыңды алған Базаралыны және айыбыңды айтқан мені біріккен қастар деп отырсың ғой. Мейлің. Ендеше жауым өзің боп шықтың ба? Бар ендеше. Әуелана Базаралдан есеңді алып болды, сонан соң мені жаула. Базаралдан есемді де алармын. Басында жоярмын осы жолы. Басына тимейсің. Ұлыққа көрсетіп ұстататын болсаң, мен жігітектің кедейіне болсам біліп қой. Тағалы тайын да алмайсың онда. Азаматының құнына кетет бар жылқың. Не деп отырсың? Ол менің малымды қырып қиянат етіп отырған жоқ па? Не жаулықтан аяйтыны қалып ет? Жаулық, жаулыққа, қорлыққа, сен жасаған қаскөйлікке орай болған. Бұл тұста Шұбар шыдай алмады. Абай ағау, біреудің ағадал малын айдап алып, қырып салған қиянаткердің барып тұрған емес пе? Жаулық, қорлық, осыдан зор болама. Бұны тіпті мұсылман шариғатта күнәнің зор дейді ғой. Шариғат Тәкежанның жоқшысы болса, ол да адасқан жол. Тәкежан күйіп кетіп, ұрса жөнелді. Ата жолынан да, шариғат жолынан да, мұсылман қауымынан да бездім десеңші. Бейткенші айыпкерім, құныкерім неге болмадың Абай деп, қамшының сабымен үстел үстінде Абай алдында жатқан қалың кітапты салып қалды. Абай Тәкежанға қабағын түйе ашулана қарады да, құныкер дейсің бе? Ендеше жақсы айттың. Базаралыны ұлыққа ұстатып беретін болсаң, мен сенен кеше күн босағаңда өлген Исаның құнын даулатамын, білдің бе? Бұл сөзге Абай жеткенде Тәкежан өте сескеніп қалды. Өз ішінен кейбір жаулық ойлаған жандар осын сөз қылама деп қатты қауіптенуші еді. Мен өлтіріп бекем, Құдайдың ажалынан өлген Исада не ақың бар деп ақталған таңданған болды. Ажал емес, дауылды түнде лыпасыз жалаңаш сабап айдаған сені мен анау жауыз балаң Әзімбай. Содан ұшып, суық қармап жаурап өлді. Сенің малың үшін өлді. Ал сен, керек десе, өлімші боп жатқанда қалжада бермедің, қараспадың. Ол өлтірген 4 қасқырдың өзің алып тұрып орайына тым құрмаса 4 ешкі бердің бе? Жоқ, көк жасық лақта бермедің. Сен кісі өлтіріп келіп отырған жоқсың ба осы тұста деп, Абай Исаның өлімі турасындағы барлық жайды білетінін аңғартты. Тәкежан жұрт көзінше бұдан әрмен сөйлесуден мүлде үркіп қалды. Бұл үйде сөйленген осы сөз, мына отырғанның біреуінің аузынан шетке шығып кетсе, ойда жоқ мол пәлені бастап кетуі мүмкін. Енді тез киініп жүрмекке беттей берді. Абай Тәкежанның неден ыққан біліп сөйлеп отыр. Халық кім дейсің ғой? Халықтың бірі сол Иса, оның зарлап жетім жесір боп қалған шиеттей балалармен кәрі шешесі. Науқас, жесір әйелі, қандай асыл ұлы еделдің, сол Иса. Бір сен үшін еткен ерлігімен азамат қайратының өзі қанша. Әзімбай екеуіңнің қолыңнан келер ме сол қасиетті қайрат? Жоқ. Дәл өлер сағатына шейін қасқырмен алысқандай қайсар егеспен өтіпті. Кім білсін, қасқыр ғана ма, сонда лағнет айтып қарысқаны?
сол ыза дертінің қарғысының жарымын саған, сенің қасқырдай жауыз балаң, әзімбайға арнамаған қайдан білдің дегенде, абай бір түрлі ақындық сезімталдық көрегендік жасағанын өзі де сезбей қалды. Дәрмен соңғы сөздер тұсында Исаны ойлап, егілгендей боп отыр еді. Абай аз тоқтады да, солармен болмай кіммен болайын? Базаралда осылардың бірі, көздеріңді ашып қара. Егер оны ұстататын болсаң, өзің сезіп отырған бар пәлені қоздырамын біліп қой, деді. Осы сөзді аяқтай бергенде Тәкежан мен Майбасар шыға жөнелді. Исаның жайын сөз қылу Тәкежаннан құтылудың шарасы еместі. Абай сол азаматтың қазасынан бері қатты толқуда болатын. Жігіттің өлімін есткен күні дәрменді жіберген. Дәрмен Исаны қойысып болып, иіс пен үй ішімен көп сырласып мұңдасқанды. Өзінің Оспан ауылына қойған аз қойынан бір семіз қойды Исаның үйіне әкеп сойып та берген. Және екі баланы құшақтап сүйіп, үй ішімен бірге жыласып отырып, бұдан былай үнемі жәрдем бермекке серт еткен. Исаның бар арманын да, ауруы мен қазасын да, оның алдында қасқырмен қалай алысқанын да түгел ұғып Абайға айтып қайтқанды. Абайдың жаңағы Тәкежанның ойында жоқ бар жайды біліп отырғаны сол дәрменнің әкелген хабарынан. Тәкежанмен бірге шұбарда қозғала беріп еді, оны Абай ұстап қалды. Осы шұбардан Күнтуға арнап хат жазды. Болыстығынан түсетін болсаң жөніңмен түс, Базаралыны көрсетуші болма деген бұйрық хат. Оспанға да, болыс болсаң халықтың қарғысынан аулақ бола көр. Арамыз ашылып көрген жоқ еді. Бұл жолы менен шет жайлар жайыңды аңғарып жүрмін. Ағалық жалғыз тілегім болсын, қандай әзәзіл еліктірсе де, Базаралыны енді ұлық қолына байлап берме деп, барынша өтініш жазды. Сонымен Базаралы Тәкежан дауы ендігі барлық зіл салмағы мен айла тәсіл тартыстары мен көп атқамінерді қоздырып, Семейдің қаласына ауысып еді. Қалада Құнанбай жағының сөзін сөйлеген қуғыншы даугерлер тіпті көбейіп кетті. Қарғаның көзін қарға шоқымас деп, ел атаулын өзінің жемі көретін қарға құзғындар бірін-бірі екілендіріп жүр. Байға қарсы шабуыл бастаған өжет топ төлерді жазғырып, кінәлап, янаттап жатыр. Бай атаулы пәлесімен шарпуын айналаға шашып жатты. Кейбіреулері тағы да ұлыққа кірісті. Көпшілігі елдің телесіне саламыз, бір тобықты емес, көп елдің телесіне салып, көп тентектің бәрінің есінен кетпес жаза соққы береміз деседі. Базаралы Тәкежан дауы деген бәлеге бүкіл бір ояз, Семей оязының болысымен жуандары ат салыса бастады. Аршалы керейінен Рақыш, Бәсентиннен Әлі, Бурадан Алдоңғар, Ылдый бойынан Нұрекенің Темірғалиы, Көкеннің уағынан Пысық болыс Нұрке, Қарағай ішіндегі ішкі жақтағы Белағаш болысынан Ширақ Шебер Айтқазы, Семейтау болысынан Шынжы сияқты бүкіл бір ояз ел сабағы қосылған. Әрі әкім, әрі жуандар қазір Құнанбай балаларының айналасына қатарын қосып, білегін де, тілегін де біріктіріп алыпты. Оразбай болса елде жатып алды. Жігітек пен Ырғызбайдың мынау тұста қатты қағысқан ол ішінен ұнатпайды емес, қайта төрт сайтан деп отыр. Бірақ көрініп, Жігітек жағына шығу былай тұрсын, қайта Құнанбай ауылдарына да тіл жеткізет деген кісілердің көзінше ол да, Абралы да құйрықты сыртқа салып, бұлаң береді. Құдай көрсетпесін. Бұндай бәлен Тәкежан басына тілейтін аталы жау емеспін. Бәлекет өзімен кетсін Базаралының. Бүйтіп насырға шабат деген кімнің ойында бар? Тіпті бүгін Олжай іші екі жарылып, жасақ жиятын болса, мен тек Тәкежан қасынан табыламын деп, Тәкежан жағына осындай сыбыс сөздерінде жөнелтіп жатқан. Сол орайда қалаға келген Күнту оязға барып крестьян начальнигіне кіріп, ел ішінде үлкен бәле бүлік басталды. Менің жазығым жоқ. Өзім бөкенші деген аз атамын. Саны көп, тентек ауылдар арасындағы бұзарларды тыйып ұстауға әлім келмейді екен. Қазір мынандай үлкен бәлеге қатынасып отырған адамдардың бәрі менен мықты да жуан. Меңгер алмадым. Осы себепті орнынан түссем екен деген. Бұның осындай өздігімен тіленуін Казанцев ояз теріс көрген жоқ. Және анада жалғыз сайлауда Оспанға өзінің қарыздар боп кеткені бар. Ояз енді Күнтуды орнынан түсірді де, назначениемен Оспанды болыс сайлап қойды. Оңайлықпен орнын берген себепті Күнтудың да тілегі орындалды. Көптен әзірлеп алған приговорлар бойынша ол
көршілес бөкеншісін қосып алып, мұқыр болысына шығып кетті. Сөйтіп Базаралы мен Жігітекке ара түсіп қостай дерлік атқамінерлер аз-ақ күн ішінде қиянатшыл жолына басып тастап кетті де барды. Күнту қалаға шапқан шағында мынау өздері салған пәлесін өз мойындарымен көтерсін. Ел ішіне қуғын сүргін отряд шығартпасын, қалада қазақ жолымен жауап беруге келсін, жүгініске баратын болсын деп, Жігітектің Бейсенбі Әбділда сияқты атқамінерлеріне кісі салған. Менің зәулім Базаралы болды, арандатты. Енді ағайын тым құрса жауаптан қашпасын. Олар жалтаратын болса, менің басым мүлдем су түбіне кетеді. Жігітек жауапты қалада береді. Соған сайланған кісілерін тез жөнелтсін деп сәлем айтып кеткен. Бейсенбі Әбділда Жігітектің малды әлді ауылдарынан атқамінер атаулыны жинап алып ақылдасты. Бар бәленің ортасында жалғыз өздері ап-аз ғана топ болып оқшау қалғанын көрісті. Бүлікті өзде туғыза білетін және не түрлі жаманшылық болса оны түбіне жете ойлай білетін Әбділда Базаралыға қарап бір сөз сөйлеген. Қазіргі Жігітек жайы туралы бұл сөзі қаншалық ауыр болғанымен анық шын күйді білдірді. Бар бұтағын, жапырағын қалың өрт шарпып күйдіріп кеткен қутомардай боп, жалғыз ғана сорайып қалып отырған жайымыз бар. Сүйенер сенсерге бұл атырапта ағайын қалған жоқ. Алдап кетті. Аярлық етіп кетті көріне. Айдап салушы Әзәзіл аз емес еді. Бәле басы боламын деп ұшырап отырғаның мынау. Қырда қазақ ойда ұлық болып соңға түсіп отыр. Шуласып ұрандасып жатыр әнетігі. Бірақ қан жосағып қақсатып отырса да, соның алдына барасың. Бармаймын десең, оның ар жағынан тағы бір бәлесін қылтитып тұр. Жігітек болатын болса жалтақтамай жетсін де, алдымызға келіп бас ийсін депті. Суық сөздің бәрін зілдей ауыр салмағымен Жігітектің тобына тастаған Әбділда енді жауапқа кім барады деген әңгімеге ауысқанда тағы да тауқым етті, Базаралының өзіне тастады. Өзің салған бәлең, еркек туғаның рас болса өзің көтересің. Қалаға өзің жөнел деп, бір жағы бұйрық, бір жағы жазадай ғып бірақ түйген. Әбділда Бейсенбілердің енді өздері де орайы келсе, бұғып қалып бас сауғалап отырған Базаралы оңай танынды. Ол өз сөзін іркілместен шапшаң айтты. Ерлік тәуекеліне бекініп алған қайратты жүзбен қысқа ғана қайырды. Өзім еткенім рас, өзім көтеремін. Жылға жылғаны сағалап, Базаралы бәлесінен аулақпын деп, жытып жатқан өңшең алаяқ өзге емес, қасындағы Жігітек. Өзіңнен де табылады. Танымай жүргем жоқ. Қала берейін деп түгі. Бұл отырған атқамінер қиын күнде қасым ерер деп те алданғам жоқты. Бірақ 40 жігіттің бәрін шұбатып, қатарынан тізіп апармаймын. Осында Сарбас пен Әбді сияқты еркек туған 2 жігіт бар еді. Қасыма сол екеуін аламын да қалаға ертең жүремін. Өзің салған бәле дедің ғой, оның рас. Өкінбеймін деп салған бәлем болатын. Басым мен де барым мен де жауапты өзім беремін. Бұқпа билер бүк түсіп жата бер деп, етегін сілкіп, қабақ түйіп, Жігітек тобынан кетіп қалды. Қаланың сапарына өз айтқандай Сарбас пен Әбдін ерткен Базаралы жол бойында сан алуан ойлар толғайды. Кейбір сондай ойларын достарымен кеңес айтса, кейде іштей ұзақ, тереңге кетеді. Осындай бір кезекті ойы қалаға жететін күні түс кезінде теңбіл көк аттың үстінде келе жатқанда оралды. Айнала қар басқан, ұзақ үнсіз, биік жота. Күн аяз емес, бірақ мазасыздау қыстың салқын желі арттан соғып аттардың құйрығын жалын шалқыта үйре түседі. Жолаушылар керуен жолымен қатар жүрмей, шұбай жүріп келеді. Базаралы жолдастарын қазір алға салған, өзі артта. Олардың ықтап бара жатқан жоталарына қарай түсіп келе жатқан. Теңбілгөк бұл күнде семіз болмаса да тоқ, жарау. Желісі майда, жүрісі де қамшы салғызбайтын, тебінтпейтін жіті жылпос. Мұнысы Базаралыны қажытпай, алаң етпей, өз ойымен өз бола түсуге бейімдегендей. Қар басқан кең дала қыбырсыз, ұзақ жота үнсіз де, момын тыныштықта. Ішіне сырын бүккен үлкен күштер, осылайша кейде өзінің оянар, сілкінер шағын күтіп, нығыз қалып танытып тұратыны бар. Қалың елдің де күші осы тәрізді ме? Не болса да ішінде өзінде, сыртынан аяз қырласын, қар сапалақтасын.
дауыл өкірсін. Сонда да қалың сауыр алып жон жүдемейді, мызғымайды. Ал күні туып, жылы жетіп көктемнің аңзақ ескенде, мейірлі күн нұр төккенде мынау қарлар жыртылады. Бар жотадан ағыл тегіл су боп ағып, бу боп тозып таусылады. Сай сала жон жота сіреуінен, құрсауынан арылады. Елдің де бұл шақ сондай қысы ғой. Қалың ирек омбылар, сіреу болған соқта қарлар, бар тірлікті басып жатыр. Бірақ дүние осымен мүлде кете бермес-ау. Естібем ғой, Кераладан да, басқа тұтқын орыс майталмандарынан да, тұтқында отырып та күн туат демеуші ме еді. Россияда түбі бір жақсылық тумай қоймайды. Соның шарапаты бүгін Россия патшалығына қараған бар жаһанның, бар төр түкпірінің бәріне жетеді. Өзің көрмесең, олың көреді деспеп еді. Ай, туарсың-ау сондай күн, тумасыңа жол жоқ қой, бүйтіп кете бермес қой дүние тірлік барлық. Шығын көп болар, ауыр болар артыда. Бірақ өкінген елімді көргем жоқ. Сол өсірістің үлкені ғой. Елім сорлы ендігі қандай қиындық ауыртпалықтан болса да сескенетін емес. Менің жұбанышым осы болсын да. Сондай ойдан соң Базаралы көңілденіп сергіп алды. Алдағы болатын тергеуге жаңа ойдан соң сескене қараған жоқ. Қайта биік жота, биік көңілі тоқ адам есепті таныды. Базаралы жігітек жауабын ұстап кетіпті деген хабар қалаға лезде тарады. Бұл уақытта Құнанбай баласының дауын ұстап, өз сөзінде қадағалап жүрген жуанның бірі Көкен болысы Нұрке. Ол бір жағынан ел жуаны, және қалада үлкен ағаш үйі бар. Қырмен ойға тіпті Қытай шегіне шейін малы, пұлын жүргізетін қалың сомалы саудагер бай. Ертіс Нұркені бір бөлек санайтын. Анығында бұрын қаладағы үйіне өрмен ылдидың, Қыр-Сахараның бай болысының бәрі де тегіс келіп, қонағы дос жараны болып жүретін Семейдің Оязы ғана емес, оқта-текте Жандаралы да бұның үйінде қонақ боп кетеді. Қазір Құнанбай балаларының сәлемімен жиылған би болыстар осы Нұркенің айналасына топталып жүр. Тәкежан мен Майбасардың мәслихаты бойынша Нұрке Оязға кіріп, тобықты ішінің лаңын қазақ жолымен бітіреміз, өзімізге бер деген. Біздің дегенімізге көнбес болса, сол күнде хат мөрлеп, қол аяғын буғандай етіп, өз әміріңе әкеп береміз депті. Ояз қалының бұл кездегі бір қызығы, ол әлі күнге Тәкежан жылқысын қуып алып қырып салатын қылмысының кім екенін дәлді білмейтін. Әрі ұлыққа арқа сүйеп жүріп, әрі патшалық кеңсесін балаша алдап жүретін ел жуандары, бұл тұста өзінің дағдылы тәсілімен қулығынан жаңылған жоқ. Кісі атын атау керек болғанда олар Жігітеков, Кішекенов, Кеңгірбаев деп, бұдан пәлен 100 жыл бұрын өлген кәрі аруақтардың атын қағаздап жүр. Сол істің тап ортасындағы адам патшалықтың каторгасынан қашып келген Базаралы қаумен баласы екенін білдірмей, бір көп ұстап келе жатқан. Осындай айлада Құнанбай балалары ойлаған есепті барлық Керей, Уақ, Бура, Сыбан, Бәсентин атаулының болыс биі түгел бірге ойласқан. Іштері білсе де, патшалық кеңселеріне Базаралының дәл аты жөнін атамады. Осыншалық бадырайған үлкен істің жөнінде мұншалық өрескел жасырын қалайша бойға сыйып жүргенін ойласа күлкі келгендей. Патшалық әкімшілігінің қазақ сахарасын елдің жуандары арқылы билеудегі өрескел қызық бір қиыншылығы ерсілік есепті. Нұркенің үйі тобықты лаңымен жиналған болыс бидің орталық үйі болды. Осы үйге Құнанбай балалары 2 күн 3 күн өткенде тай жабаға келіп немесе ту бие келіп сойғызып тастайды. Күніне 3-тен 4-тен бордақ семіз қойларды сойғызып үйткізеді. Ертеңдіге шағыл тегіл қымыз сапыртады. Бұл күнде қаланы көп жағалайтын өздері саудагер жас болыстар Темірғали, Айтқазы, әлі Рақыш, Оспан бәрде мәжілісті қызу көңілдету үшін кіршімеш еді. Кешкі уақыттарда үлкендерден оқшауланып, Бай Нұркенің жасауы көп үйлерінен оңаша бөлмелерді босаттырып алады. Сонда ән сауығына ішкілігін қосып, мол ақшалар тігісіп 21 ойнайды. Қысқасы, жауапкер жігітек жеткенше 10 күндер бойында тарамай қалың қауым болып жатқан болыс билердің шығыны да аз емес.